Түрлі вирусты аурулардың өршетін кезеңі қыс мезгілі. Эпидемиологиялық маусым басталғалы бері лабораториялық жағдайда тұмаудың H1N1 түрін жұқтырудың бір дерегі тіркелген. Ал жедел респираторлы вирустық инфекциялармен ауырғандар саны 4290-ды құрады. Дегенмен бұл өткен жылдармен салыстырғанда 1,2 есе төмен, сондықтан алаңдауға негіз жоқ дейді мамандар. Науқастардың дені 14 жасқа дейінгі балалар. Олардың үлес салмағы 75% құрап отыр. Айта кетейік, екпе салу науқаны биыл 1 қазан мен 25 қараша аралығында өткізілді. Осы аралықта 29500 адамға екпе тегін салынды. Олар 18 жасқа дейінгі балалар, жүкті әйелдер мен созылмалы дертке шалдыққан науқастар. Жыл санап түрлі сылтаумен екпеден бас тартушылар қатары көбеймесе азаймай отыр. 18 жылдың қорытындысына сәйкес бізде 132 оқиға тіркелді, новый случай. 2017 жылы бізде 96 оқиға тіркелген болатын. Екпеден бас тартушылар. Бұлар екпеден бас тартушылар көбінесе осы діни наным сенімдері, көзқарасындағы адамдар және қазіргі дейтін әлеуметтік желілерде түрлі қазір ақпараттар бар, сол көздерге сенудің себептерінен және личный убеждение дейміз, өздерінің тіке наным сенімдеріне байланысты осы екпеден бас тартушылар бізде бар. Мамандар сондай-ақ вирус арқылы таралатын құтырма ауру туралы мәлімет бере кетті. 2018 жылы мұндай жағдай тіркелмеген. Ал биыл ай басталмай жатып құтырманы жануарлардан жұқтырудың 3 дерегі анықталды. Олар Зачаган, Жилайф ауылдарында орын алған. Басты себеп 4 аяқтылармен қарым-қатынаста қарапайым сақтық шараларын сақтамаудан болып отыр. Бізге деген шұғыл хабарлама келіп түседі. Шұғыл хабарлама укуспен келіп түседі. А жалпы деген бұл ветстанцияға, мысалы, істегендігі туралы, мысалы, ит белгілі ит болатын болса, ветстанцияға бұл жануарды бақылауға 10 күн бойы бақылауға ұстайды. Егер де сол 10 күннің ішінде бұл жануарда деген ешқандай ауру анықталмаса, онда 10 күннен кейін адамдағы екпе алып отырған адамның прививкасын тоқтатуға болады. Қалған немесе ол белгісіз жануар болатын болса, онда жаңағы мана тістелген адам толық курсты екпе алады.